Бюджет у нас также традиционно будет социально ориентированный. Вопросы образования, здравоохранения, социальной защиты населения. Маслихат мы преследуем в первую очередь интересы наших граждан столицы. Здесь нет интересов определенной партии. Біз елорда болғасын қатарын алды болуға тырысамыз. Қызмет куәлігіміз қалтамызда, бірыңғай ұстап жүруіміз керек. Қызмет бабымен көрсетіп, оны бір асырып, ондай болған емес. Сайтов госорганов много, интернет-ресурсов много, но не все пользуются, не все открывают, не все находят нужную для себя информацию. Депутаттар мандат терін төгіп, осы берген уақытта мерзімде мандатын ақтау үшін жұмыс істемесе, онда келесі жол сайлауда халық басқа партияны таңдайды. Армысыз көрермен, келесі жылдың бюджеті қандай болады? Әлеуметтік бағдарламаларға қанша қаражат бөлінеді? Елорданың стратегиялық дамуы қандай бағытта іске асырылады? Бұл туралы бүгін Нұр-Сұлтан қаласы мәслихатының хатшысы Ерлан Каналимов айтып береді. Ерлан Ермекұлы, қош келдіңіз. Саламатсыздар. Всем жителям будет интересно узнать, каким будет бюджет в следующем 2022 году, чем он будет отличаться и какие направления будут в приоритете. Бюджет у нас уже был утвержден 15 числа перед Днем независимости на очередной сессии. Оно утверждается на трехлетний период у нас, как всегда. Если наших зрителей и жителей столицы интересуют конкретные статьи бюджета в разрезе администраторских программ, то есть в разрезе наших городских управлений, они могут это увидеть на сайте. Полный расклад по статьям, по программам, по расходам и так далее. Но здесь хочу остановиться на одной мысли, что бюджет у нас также традиционно будет социально ориентированный, потому что у нас 30% бюджета – это социалка. То есть это вопросы образования, здравоохранения, социальной защиты населения, это пособия, пенсии, специальные выплаты АСП и так далее. И основной вопрос у нас уделяется также культуре и спорту. 30% у нас бюджет такой. В основном у нас бюджет ориентирован на исполнение проектов предвыборной программы партии, в первую очередь. Потому что мы, депутаты, ставим приоритетом исполнение самой дорожной карты в первую очередь. В этом году мы максимально исполнили те обещания, которые мы населению давали. И на следующий год приоритет также остается. Осы бюджеттің жобасын талқылағанда, оның қандай тұстары депутаттардың арасында талас туғызды? Енді бюджет талқылаған кезде білесіз ғой, әр депутат әр саладан, мына бізде мысалы өзіміздің депутаттарды қарап отырсақ, жалпы 18 түрлі саладан мамандар бар ішінде. Әрқайсысы енді өзіне жақын саланың мәселесін көтереді, және де мынау жаңағы айтып отқан сайлауалды бағдарламасының орындалуы бойынша жол картасы бар. Сол жол картасынан орындалу бойынша әр депутат бекітілген болатын әр тармаққа. Әрине әрқайсысы сол тармақтардың орындалуын бақылайды және шешілмей жатқан кезде сол мәселелерді көтереді біріншіден. Ең басты мәселе бізде мына бюджетте талқыланған кезде ол өздеріңіз білесіздер, әр адамға, әр отбасына бірінші шаңырақ керек. Сондықтан да ең басты мәселе бізде мынау баспана мәселесі, үй мәселелері болды. Одан кейін екінші мәселе мынау әлеуметтік нысандар, оның ішінде мектептеріміз бар, балабақшаларымыз бар, дәрігерлеріміз бар, ауруханаларымыз бар. Мәселе көп. Оған қоса біз ол нысандарды салып қойғанмен оларға инженерлік желілер тартуымыз керек қой. Суы бар, жылуы бар, тоғы бар. Сол мәселелерді салу ең басты мәселе болды. Оған қоса қазір біздің алдағы уақыттағы аса назар аударып отқан мәселеміз мынау қаламыздың 2000 жылдары бізге 16 ауыл аймақ қосылған болатын Нұр-Сұлтан қаласының аумағына. Сол тұрғын алаптарды дамыту мәселесі. Өйткені ол жерде біздің халықтың 5-тен бірі, мысалы қазіргі күні қала саны 1.200.000 адамнан асатын болса, соның 280 мыңдай адамы, 300 мыңға тақауы тұрғын алаптардан тұрып жатыр қазіргі уақытта. Ол жердегі тұрып жатқан адамдар біздің орталықта қандай қызметтер алады адамдар, қандай қолайлы жағдай жасалған оларға, дәл сондай жағдай соларда жасалу керек тұрғын алаптарда. Сол мәселе біздің жіті бақылауымызда. Ерлан Ермекович, как известно, в столице определены платные парковочные места. На данный момент, если не ошибаюсь, их количество примерно более 500. Однако в этот список, как утверждают наши читатели, вошли и придомовые территории, к примеру, на улице Желтоқсан 32.
Неужели владельцы автомобилей не могут бесплатно припарковаться у дома? К вам жители не обращались с такой просьбой, чтобы исключить придомовые территории из списка платных парковочных мест? Парковочное пространство – это КЧП-проект. Вы знаете, он начал реализовываться еще 4 года назад, если не ошибаюсь, еще перед началом Экспо. Но проект был запущен только в этом году, потому что были сложности по технико-экономическому обоснованию, по исполнению договорных обязательств. У нас тоже были претензии к решению данной проблемы. Но скажу одно. Все парковочные места должны идти по согласованию с жильцами, в первую очередь. Мы не можем, сразу говорю вам, хочу здесь всем жителям сказать, ни одно парковочное место, ни одна свободная парковка внутри дворовых территориях не может быть включен в данный перечень. Потому что внутриквартальные территории относятся к видению самих жителей. Это зона ответственности акимата района, это зона ответственности УСИ, это зона ответственности самих жильцов. Потому что это их территория, они там живут, их дети там играют во дворах и так далее. Парковочная зона у нас идут вдоль основных магистральных улиц, проспектов, бульваров и так далее. То есть здесь, если конкретно жители говорят, вот, пожалуйста, 32, ну давайте по этому вопросу разберемся, потому что все места были по согласованию с управлением транспорта, дорожной полицией, с акиматами районов, до того, как передавать управление данной компании. И после этого оно проходило через общественный совет официально города, после этого оно проходило утверждение уже в маслихате. Поэтому у нас перечень весь по решению маслихата имеется. Да, есть вопросы, согласен, есть вопросы и у жителей по Нурсае тоже, потому что вокруг водно-зеленого бульвара тоже в основном парковочные пространства максимально забрали, но мы должны здесь уже жителям предлагать альтернативу. Где платно, там и должно быть и бесплатно. То есть мы не говорим соотношение там 50 на 50 должно быть. Хотя бы 70 на 30 должно быть соотношение, чтобы люди могли также пользоваться. В том числе, да, по данному ГЧП проекту у нас бесплатно правом имеют также ветераны войны, приравненные к ним, многодетные, малоимущие. То есть все категории СУСН в рамках этого проекта обслуживаются бесплатно. А нужно куда-то обращаться для того, чтобы бесплатно обслуживаться этим слоям населения? Все данные категории СУСН, которые входят, они могут также увидеть на сайте. И через колл-центр службы 109 они могут уточнить свою категорию, они входят ли в рамках, охватывается ли в рамках этого проекта. Если за представителем любой категории СУСН, которая охватывается по данному проекту, зарегистрировано транспортное средство в спецзоне, там, в органах полиции, да, то оно автоматом идет. То есть у нас во время парковки идет видеофотофиксация номера, госномера машины, и если это категория СУСН, плата за него не будет взиматься. Ерлан Ермекұлы, осыдан 4 жылдай бұрын осы парковочное пространство Астаны деген жоба үлкен даудың ортасында қалып еді. Осы жағдай тағы да қайталанып кетпей ме? Біз енді толығымен қарастырдық. Қазір ол кәсіпорынның басшылығы ауысты, мердігерлері ауысты, құрылтайшылар дейді ғой, егерлер ауысты жалпы. Сондықтан да дәл бүгінгі есептермен, берген уәделермен және де мынау келісім шарттың екі тарапты жауапкершілігіне қарап отырсақ, ол нәрсе қайталану мүмкін емес. Егер де қайталанатын болатын болса, біз бұл жобаны толыққанды жауып тастаймыз. В текущем году в маслихат помимо Нур-Отана вошли представители Народной партии и партии Ак-Жол. Как это обстоятельство повлияло на процесс принятия решений? Часто ли возникают споры, кипят страсти? Страсти, споры всегда порождают истину, конечно. Но скажу одно, это в истории впервые в столичном маслихате, чтобы 3 партии представителей были. Тем более, если кто не в курсе, у нас до этого, в 6-м созыве, то есть с момента формирования столичного маслихата, с 1-го созыва у нас было 25 мандатов всего. На данный момент, с учетом роста населения, открытия новых административных районов и роста численности всего населения, сейчас у нас, если, например, в 2012 году население столицы было 650 тысяч, то в данный момент 2 раза выросло за 10 лет.
То есть по мастер-плану до 50-го года вроде бы 2 миллиона обещают. Но с такими темпами мы, наверное, в ближайшие 10 лет к этому достигнем, да, с учетом строительства всего. Поэтому с учетом всех этих параметров, требований, категорий и принципов, состав депутатов у нас количество было увеличено на 6 единиц. На данный момент состав Маслихата у нас 31 депутат во главе со мной. В том числе 26 у нас это члены фракции партии Нур-Отан, 3 у нас партия Ак-Жол представителей и 2 Народной партии Казахстана. Здесь отрадно, что есть другие партии представителей, но здесь скажу одно, у нас Маслихат, мы преследуем в первую очередь интересы наших граждан столицы. Здесь нет интересов определенной партии. Вся предвыборная программа самой партии Нур-Отан был составлен и основан на основании обращений и проблемных вопросов граждан во время встречи с ними. То есть мы какую-то программу, которая не касается жителей, не создавали. Мы брали проблемы, мы делали анализ службы 109, куда поступает более 3 миллионов обращений граждан в год. Из них 60% по конкретным проблемным вопросам, 40% поступает в качестве справочного характера информации. Да? Поэтому мы, анализировав вот эти все вопросы, поток, проблемные, системные вопросы, мы их все систематизировали, для себя определили 10 направлений. И на основании него, с учетом встреч с нашими гражданами в жилых массивах, микрорайонах, отдельно взятых улиц, дворов, мы составили нашу предвыборную программу. Когда мы решение принимаем, естественно, оно касается наших граждан столицы. Понятно, что бывает где-то несогласие коллег, но прямо таких критических там споров, каких-то там дискуссий жарких, такого не наблюдается. Вот у нас почти уже год работаем, у нас все спорные моменты обсуждаются на заседаниях постоянных комиссий до сессии, то есть на сессию мы уже выносим согласованный вопрос, да, и решение принимается большинством голосов. Ерлан Ермекұлы, сіз әлеуметтік желіде үнемі белсенділік танытасыз. Посттарыңызды өзіңіз жазасыз ба? Әрине, елорда болғасын біз енді басқа аумақтарда қарайды, бой түзейді бізге қарап. Сондықтан да енді біз елорда болғасын қатардың алды болуға тырысамыз. Әрине, пост жазған дұрыс қой, халықты ақпараттандыруымыз керек. Не істеп жатырмыз, қандай шаруа шешіліп жатыр, қайдан барып жатырмыз деген сияқты мәселелер. Және де әлеуметтік желілерде бізде ең бастысы кері байланыс. Құр жай ғана ақпарат салып қана қойып емес, біз халықтан кері байланыс алуымыз керек. Кейбір кезде адамдар біздің жаңағы посттарымыз астына өздерінің комментарийлерін жазып жібереді. Мындай мәселеге көңіл бөлсеңіздер, мынандай мәселені қарасаңыздар деп. Сондықтан да солардың біз бәрін қарап, біз кері байланысты беріп отырамыз халықпен. Яғни сыни пікірлер сізге көмектеседі? Әрине. Бір нақты мысалдар келтіре аласыз ба? Бір оқиғалардың бір. Мысалы, бір оқиғаны айтайын, енді бәріміз аруақ сыйлаймыз, қай дін болсын, өкілі болсын, қай жақтың азаматы болсын, бәрібір енді ата-бабамыз айтқан жеріне барып дұға оқимыз, Құран оқимыз, орыстар барып молитвасын оқиды, христиандарымыз мысалы да. Енді бізде мынау өздеріңіз білесіздер, 3 жыл бұрын қаланың мынау орталық зираты қаланың сыртына көшірілген болатын. Бұл жерден енді айналыс жолмен қарап отырсақ 15-20 шақырымның көлемінде алыстау. Әрқайсысы адамның көлігі жоқ бірдей. Оған қоса үлкен кісілер көбінесе баратын, қарттар ғой, қариялар баратын үлкен кісілер. Сол кісілер баруға ыңғайлы болу үшін бір-екі кісі жазды осы жылдың басында, мен айтайын, сәуір айында ойдайым, наурыз сәуір айында маған жазды. Сол орталық зиратқа бізге бір қоғамдық көлікті қатынасын ұйымдастырсаңыздар деп. Біз өзіміздің комиссиямызды оны қарап, сәуір айының соңынан бастап, дачный маршрут болады ғой, білесіз ғой, саяжай маршруттар болады ғой, сезонный дейді, кезендік да. Сол кезендік маршрут жібердік. Сәуір айының аяғынан бастап, қазан айының соңына дейін сол зиратқа көлік қатынап тұрды, қоғамдық көлік. Ол енді үлкен көмек болсын айтқан кезде. Әр 2 сағат сайын күніне 6-7 рет барады, адамдар толып,
барып, жаңағы басқа ұлт өкілдері бар, басқа дін өкілдері бар, барлығы сол жаңағы мұсылман, христиан зиратына барып, жаңағы зираттарын оқып, тағзым етіп, ата бабаларының рухтарына жетіп қайтып жүрді мысалы. Тағы да көп мәселелер бар енді, мысалы тапсырылған үйлердің сапасы бойынша құрылыс компаниялары дұрыс аяқталмаған деген мәселелер болады. Аулалар абаттандырылмаған мәселелер болады. Енді біз осы жұмысқа кіріскен кезде 36 көп пәтерлі үй болатын, проблемалық. Бүгінгі күні соның 30 шешіліп, 6 ғана қалды мысалы. Әрқайсысына біз апта сайын әріптестерімізбен барып, мемлекет органдарымен бірге барып, әр тұрғынмен, белсенділермен кездесіп, соны шешуге тырысамыз. Өйткені ол біздің өзіміздің тұрғындарымыз, елорданың халқы. Оның біздің енді басты мақсат халықтың сұранысына жауап беру, назар аударып көңіл бөлу, мысалы, ол біздің басты міндет. Ерлан Ермекович, продолжая тему социальных сетей, часто жители подвергают критике работу городских властей, в том числе и депутатов. Вас тегают в своих постах. Вы эти посты читаете? Конечно, обязательно читаю. Берете во внимание? Да, вечером, в основном после работы, я уделяю где-то час-полтора времени минимум на анализ социальных сетей, в том числе Фейсбука, Инстаграма. Плюс к этому отдельно у нас мониторинг-группа работает по деятельности депутатов. Мы также смотрим, потому что депутатов-то много. И чтобы удобно было населению, мы в этом году депутатов закрепили по разным жилым массивам и микрорайонам. То есть, чтобы народ знал, с кем работать из депутатов. Если раньше, например, когда были одномандатная окружная система избирательная, то тогда депутат выходил как сам, не от партии, а сам выходил, избирался от округа, то есть он с этим населением округа встречался, около 15 тысяч человек, да, избирателей. Он знал проблемы этого округа и так далее. То есть сейчас у нас столица – это один округ, то есть он не поделен. 4 уже района, население большое, микрорайоны строятся ежегодно в большом количестве. 3,5 миллиона квадратных метров жилья строится, это где-то порядка 25 тысяч квартир, это новых, где-то около 100-150 жилых комплексов. То есть вы же понимаете, это какой объем работ. То есть поэтому мы депутатов изначально закрепили. И на сайте Маслихата у нас есть интерактивная карта. То есть человек, любой житель столицы, нажав по своему адресу, может увидеть фото депутата, его данные, WhatsApp, телефон, дни приема, обратную связь. То есть, а житель по телефону может обратиться к депутату напрямую? По WhatsApp. Мы опубликовали у всех депутатов официально, и в том числе в этой интерактивной карте тоже есть, WhatsApp номер есть, куда он может написать. Плюс к этому у нас еще есть все каналы связи в соцсетях, есть прямой эфир, то есть прямой вопрос депутату через сайт Маслихата есть. То есть никаких вопросов здесь нет. Потом у нас депутаты стараются принимать наши граждане еженедельно. Да. То есть они могут принимать по месту своей работы, в партии, в акимате, в здании акимата, да, Маслихата вместе, да. Там отдельная комната у нас прием есть. И потом у нас есть еще центр Жания, центр семьи. Там тоже принимают наши депутаты. И вообще хотим сейчас на левом берегу тоже посмотреть отдельный кабинет, чтобы, может, в центре долголетия активного, ветеранов мы вчера посещали, там может определить одну комнату, чтобы там могли тоже принимать, чтобы с левого берега люди не ездили лишний раз. То есть и в самом столичном филиале партии также принимает. То есть все приемы, график стараемся, мы также мониторим потом прием граждан. Мы через определенное время звоним этим гражданам, кто был на приеме, узнаем, решился ли их вопрос, довольны они ли этим и так далее.
А вы устанавливаете какие-то сроки исполнения Ну, если обращений? это письменное официальное обращение, то, как По вы закону. знаете, по закону согласно, да. Если без дополнительных информаций, 2 недели. Если дополнительные запросы, то месячный срок. А да. если житель так пришел, обратился? Если так пришел, ну, здесь по-разному решается вопрос. Но мы обычно через 2 недели по-любому звоним, узнаем. После приема граждан. Потому что, ну, бывает, в основном к депутатам приходят, кто из сферы бизнеса, из строительного, то есть к ним приходят по материальной помощи, по благотворительности и так далее. Ну, вы знаете, эти вопросы же моментом же не решаются. Это нужно понять, проверить, посмотреть и так далее. То есть, ну, в основном, я скажу вам одно, 85-90% вопросов решается положительно. А с какими вопросами чаще всего обращаются? В основном у нас вопросы жилья, благотворительность, вопросы у людей, много вопросов в части консультации законодательства. Многие люди законы не знают. Да. И хорошо, что при столичном филиале есть юридическая консультация, служба открыли в свое время. Эти бесплатно юристы работают с адвокатской конторой столицы, да, то есть максимально помогает, сопровождает. Наши депутаты также разъясняют программы основные и так далее. Вопросы в части благоустройства есть, вопросы соцзащиты населения есть, вопросы в основном это пенсионеры, в основном обращаются многодетные, вопросы обращаются с особыми детьми родителей. Да, то есть круг вопросов у каждого разный. Где-то есть коллективное обращение, бывает там по невыплате заработной платы, по объему, то есть по размеру заработной платы самой, что где-то низкая, где-то не оплачивают, где-то там премии не дают. Ну, такие моменты разного рода, честно сказать. Каждый раз приходится все по-разному. В основном у людей вопрос жилья и социальные вопросы. Много вопросов сейчас идут по вопросу содержания самого жилья. То есть сейчас же переход идет у нас с КСК в УСИ, и вопросы создаются очень много в этом направлении, потому что если раньше привыкли к работе КСК, то сейчас УСИ только налаживает работу. Поэтому есть спорные моменты, есть моменты, где нужно решать в судебном порядке, где не может не вмешиваться ни исполнительный орган, ни представительный орган, только в суде. То есть поэтому здесь и медиаторы должны работать максимально, чтобы до суда не доводить, мировое соглашение заключать и решать все. То есть здесь каждый раз одна ситуация на другую похожа не бывает. У каждого человека разные жизненные ситуации. Ерлан Ермекұлы, қызметтік куәлігіңізді қаншалықты жиі пайдаланасыз? Қызметтік куәлігіміз қалтамызда, бірыңғай ұстап жүруіміз керек. Өйткені оның ішінде біздің ғимаратқа кіретін монеткамыз бар. Сол кезде ғана пайдаланамын, ал былай қызмет бабымен көрсетіп, оны бір асырып, ондай болған емес. А насколько вы ощущаете себя публичным лицом? К вам, может, обращаются с какими-то необычными просьбами? Ну, у нас, как население же, жители столицы, конечно, обращается очень много. Про все даже не будешь говорить же. Но скажу одно, я открыт, в принципе. Мои все данные опубликованы и в соцсетях, и в интернет-ресурсах везде. Неделю один раз я принимаю граждан. Тем более с учетом перехода на желтую и зеленую зону мы начали принимать их офлайн. Потому что когда уже человека встречаешься с глазу на глаз, бумаги смотришь, более эффективно решается, чем онлайн. Мы ощущаем человека, состояние человека смотрим и так далее. Просьб много, конечно. Бывают просьбы, которые не в моей компетенции даже. Да, там Может, вспомните какую-то вопросы необычную? Верховного суда, узаконения каких-то там вещей. Ну, конечно, это не наша компетенция. Мы стараемся максимально людям объяснить, как правильно поступить, чтобы не нарушить закон. Да. Куда обратиться компетентные. То есть у нас не хватает немножко
компетентных сотрудников, которые объясняют законодательство и консультируют наших граждан. Я вот честно скажу одно, многие люди, ну, я понимаю, сайтов госорганов много, интернет-ресурсов много, но не все пользуются, не все открывают, не все находят нужную для себя информацию. Элементарно, например, приходят родители, просят лекарства, да, для лечения там, пожилых людей в семье, либо детей. Потом начинаем открывать постановления, перечень лекарственных средств, которые бесплатно выдаются по линии управления здравоохранения, по линии ФОМСа, по линии Минздрава. Эти лекарства там есть. Это, получается, в поликлиниках не выдают бесплатно? Нет, нужно просто в поликлинику пойти, у своего врача взять рецепт и с этой аптеки брать. Вопрос элементарный, да. Много, например, у нас вопросов у категории СУСН по санаторно-курортным лечениям, по проезду, потому что у каждой категории есть своя доля, где компенсируется и за проезд, и за получение услуг в санатории. То есть многие жалуются, почему только мы в Катаркуле ездим, да, у нас. Но извините, у нас в перечне санаторий в республиканском значении их 32. Выбирайте и ездите, кто мешает. То есть санатории тоже разные. Какая-то курортная санаторий, например, лечит, например, желудочный тракт кишечный, да? Одни санатории лечат там опорно-двигательные аппараты, третий там общее состояние там. То есть здесь надо смотреть, смотря какое лечение человек хочет получить. Да, и я здесь не думаю, что здесь есть портал официальный сейчас открытый. В этом портале любой человек вправе выбирать то, что ему нужно. И это будет просто закрываться, когда вы документально все это подтверждение дадите. Никаких вопросов здесь нет. То есть много вопросов здесь необходимо просто объяснять населению. Депутаттарды әдетте халық қалаулысы деп айтады. Бірақ қазір бұл атау сәл-пәл мәнін жоғалтып бара жатқан сияқты. Өйткені халық ендігі уақытта нақты бір адамдарды емес, тек партияны таңдай алатын болды. Бәлкім депутаттардың ішінде сайлаушылар көргісі келетін бір кейбір адамдар болмауы мүмкін. Бұл осы жүйенің дұрыс жұмыс істемеуіне алып келеді деп ойлайсыз ба, қалай ойлайсыз? Жоқ, енді оны ойламаймын. Өйткені шын айтқан кезде кезінде мысалы 25 депутат болды ғой, әр округтан да. Әрқайсысы өзінің округында сайысқа түсті жаңағы. Ол жерге мысалы 15-20 кісіге дейін барып қатысып жүрді жаңағы сайлауға. Әрқайсысы өз бағдарламасын ұсынатын. Енді мен ойлаймын, қаланың бюджеті бір, қала әкімдігі мен мәслихаттың мақсаты бір, халыққа қолайлы жағдай жасау, халықтың әлеуметтік шарттарын шешу. Бұл жерде әр депутат өз бағдарламасын орындайым деп бюджетті анда-мында тартқан дұрыс емес деп ойлаймын. Сондықтан да партияның атынан депутаттар шықты, олар да партияның өкілдері, олар да халықтың арасынан шыққан азаматтар. Әрқайсысы әр саланың өкілі. Біз ертең мысалы партия мысалы өз айтқан уәделерін орындамай жатса, халықтан жинаған жаңағы аманаттарын дұрыс іске асырмаса, соған депутаттар маңдай терін төгіп, осы берген уақытта мерзімде мандатын ақтау үшін жұмыс істемесе, онда келесі сол сайлауда халық басқа партияны таңдайды, мысалы қарап отырсақ. Сол себепті партиялық бағдарлама бар бекітілген, оның бәрі халықтың аузынан шыққан сөздерден құрылған бағдарлама. Ешкім оны ойдан шығарған емес. Біз жаңағы біздің өзі партиялық бағдарламаның қарап отырсақ 109 тармағы бар. Сол 109 тармақты қарап отырсақ барлығы халық үшін. Мектептердің құрылысы, балабақшалардың құрылысы, әлеуметтік нысандар, ауруханалар, жаңағы өзіміздің поликлиникаларымыз, емханаларымыз. Оған қоса мынау тұрғын үй құрылысы бар. Оның ішінде жаңағы үлескерлік құрылыстың проблемалық, соны аяқтау мәселелері бар. Тұрғын үй алаптарын дамыту, көгалдандыру, абаттандыру, барлығы газдандыру, экологиялық мәселені шешу. Түгел мәселе осы елордамыздың тұрғындарының әлеуметтік әл-ауқатын арттыру, тұрмыстық жағдайын жақсарту, және де мынау тұрып атқан жағдайын одан сайын ынталандырып, жақсарту мәселесі көзделген. Сондықтан да бұл жерде мен ойлаймын,
25 адам 25 жаққа тартқан кезде, мысалы кезінде болды, қайда жіберерін білмейсің, кетеді, бюджет шектеулі ғой. Бюджет деген созылмалы нәрсе емес, ешкім бізге санокпен ақша шығарып беріп отқан жоқ, қарап отырсақ. Бәрі шектеулі, өзінің түсімі бар, кірісі бар, шығысы бар. Бәрі дұрыс болу керек. Сондықтан да ашық түрде мен айтам, партиялық жүйемен өте дұрыс. Депутаттар ешқайда кеткен жоқ, әрқайсысын бәрін бекіттік, халыққа білет. Әрқайсысы микрорайонның, әрқайсысы шағын ауданның, әрқайсысы тұрғын алаптың, әр көшенің, әр үйдің өз бекітілген депутаты бар. Оны өзіміздің жаңа сайтта интерактивтік картада қарап өтуге болады, тағы айтып отырмын. Қарап, танысып, жаңағы депутат туралы анықтама алып, кім екенін, қашан қабылдайды, қандай жұмыстар атқарып жатқан, WhatsApp мессенджердің телефоны бәрі бар. Ашық түрде сұрақтар болса айтуға болады. А вот депутаты маслихата получают заработную плату? Нет, у нас только секретарь маслихата получает, он как освобожденный, приравненный к госслужбе. И у нас вот с 1 января мы по всей республике вводится освобожденный председатель постоянной комиссии. То есть у нас 4 постоянных комиссии было. Мы решение приняли сами, депутаты маслихата, на выбор идут не менее там, то есть не более 2 из действующих комиссий председатели должны были освобожденными, чтобы они могли вести на постоянной основе работу самих комиссий. То есть мы сейчас решили, у нас 4 комиссии есть, 3 комиссии также будут работать, как работали, только одного председателя комиссии по бюджету мы освобожденным делаем, потому что вопрос бюджета для нас очень важный. Он будет получать заработную плату? Он будет заработную получать, он будет приравнен к госслужащему, то есть он будет находиться в структуре маслихата и работать на постоянной основе по формированию бюджета, по обсуждению проблемных вопросов, с администраторами будут проблемные вопросы рассматривать, то есть максимально будет вести эту работу. Маслихаттың қазіргі шақырылымы айналысып жатқан 3 негізгі жобаны айтыңызшы. Айналысып жатқан негізгі 3 жоба, енді негізгі 3 жоба емес, бізде негізгі 10 жоба. 10 бағытымыз бар. Ол жаңағы өзіміздің жол картасында бекітілген. Ол өте маңызды жобалар. Ол жаңағы тұрғын үй құрылысы, үлескерлердің мәселесі, әлеуметтік мәселелер, оның ішінде мектептердің құрылысы, емханалар, ауруханалар айтымызға, және тұрғын үй алаптары мәселелері бар, абаттандыру мәселелері бар, көгалдандыру мәселелері бар, газ мәселелері бар, және де біздің жастарға бөлінетін мәселе. Оның ішінде жаңағы аула клубтары бар, мынау сыртқы тұрғын алаптарда спорт кешендерін салу мәселелері бар. Мәселе көп. Жол картасымен таныссаңыздар, ол толыққанды бағдарлама. Біздің маслихаттың алдағы 5 жылда істейтін жұмысы сонда бекітілген. Негізгі мәселе сол. Бүкіл күшімізді соған саламыз. Өйткені о жерде халықтың аманаты. Біз соны орындап шықсақ, менде оған арман жоқ деп айтамын. Ерлан Ермекович, спасибо вам за интервью, за честные и открытые ответы. Рахмет.